Қайырлы таң, хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуанышы Санқызы. Бір жыл бұрын өткен республикалық референдумның маңызы зор. Әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы Арман Тоқтышақов ауқымды конституциялық өзгерістерді негізгі төрт бөлікке бөліп қарастыруға болатынын айтты. Біріншісі, адамдар құқығын қорғау механизм күшейді. Бұл конституциялық сот құру омбудсменнің құқықтарын кеңейту арқылы жүзеге асырылды. Екіншіден, парламенттің мәртебесі көтерілді. Ал жоғарғы аудиторлық палатаның төрағасының жылына екі рет депутаттар алдында есеп беруі ауқымды өзгерістің бірі. Үшіншіден, жергілікті билік өкілдерінің дәрежесі күшейтілді. Сондай-ақ, түзетулердің төртінші бөлігіне монополиядан арылып, бәсекелестікті дамытатын қадамдарды жатқызуға болады. Нужно сказать, что вот основная цель... Қабылданған конституциялық түзетулердің басты мақсаты реформаның міндеті қолданыстағы мемлекеттік үлгінің жүйелі трансформациясын көздегенін атап өту керек. Былтыр президент партиядан шыққанын білеміз. Бұл норма бір ғана партияның басқа да саяси ұйымдар алдында артықшылығының болмауын, партияларға тең құқық берілуін көздейді. Парламенттік сайлауда бұл іске асырылды. Астана халықаралық форумы жаңа әлемдік тәртіпті дамытуға мүмкіндік береді. Бұл белгілі ғалым Рая Квон Чунгтың пікірі. Форумда Нобель сыйлығының лауреаты бірнеше баяндама жасамақ. Сондай-ақ профессор климаттық дағдарыс кезінде экономиканы өркендетумен жұмыс орындарын құру туралы айтады. Сонымен қатар ол Қазақстанда көмірқышқыл газының көлемін азайту туралы өз ойымен бөліседі. Рая Квон Чунг Қазақстанға алғаш рет 2006 жылы келген. Осы аптада Астанада белгілі саясаткерлер мен сарапшылар жаһандағы маңызды мәселелерді талқылайды. I think now Kazakhstan is facing... Менің ойымша, қазір Қазақстан ішкі және жаһандық сын қатерлердің алдында тұр. Бұл жаһандық сауда, дипломатиялық және халықаралық қатынастар өте күрт өзгеріп жатқан күрделі халықаралық жағдайға байланысты. Демек, Қазақстан үкіметіне оңай болмайды. Астана халықаралық форумы Қазақстанға осы мәселелерді шешудің болашақтағы іс-қимыл бағытын әзірлеуге өте маңызды мүмкіндік береді деп ойлаймын. Түркістан облысының Созақ ауданында шаруалар жаңбырлатып суару әдісіне көшіп жатыр. Себебі өңірде ағын су тапшы. Олар жаңа технологияның көмегімен суармалы жердің көлемін ұлғайтып, өнімділікті арттырды. Созақ ауданының тұрғыны Талғат Сейдахметұлы биыл 80 гектар егістік жерінің 40 гектарына жаңбырлатып суару қондырғысын орнатқан. Қазір жоңышқа алқабын жаңа технологияның көмегімен суарып жатыр. Бұрын шөпті бір рет орып алғаннан кейін орнына мал жаятынбыз дейді. Оның өзінде гектарына 100-150 түг өнім алатын айтады. Енді жаңа қондырғының арқасында өнімділікті арттырып, гектарына 300 түгке дейін мал азығын жинаймыз деген жоспары бар. Бұл қондырғының тиімділігі өте үлкен зор. Бұл біздің өніміздің де мол беруіне, түсімнің де мол болуына септігін үлкен тигізеді. Жақсы жасалған қондырғы ойымыздан шығады, көңілімізден шығады. 2-3 орымға әрекет жасап, соған лайықты қып суғарамыз деген ойдамыз. Шаруа жаңбырлатып суару техникасын Қытайдан алдырған. Құны 52 миллион теңге. Қондырғыны іске қосу, бассейн мен құдық қазу, тоқ беретін генераторды орнату барлығы соның ішіне кіреді. Сондай-ақ аталған қаржының тең жартысын мемлекет өтеп беретінін айтады. Алып техника бір жүргінде аумағы 400 метр жерді суландырады. Қазір жаңбырлатып суару қондырғысының қозғалысы жоғарғы жылдамдықта тұр. Дәл осы жүріспенен осы біз тұрған жерге 1,5 тәулікте айналып келеді. Ал төменгі қозғалыспенен 3 тәулікте бір айналып келеді екен. Сонымен қатар мамандар бұның бағдарламасын ұялы телефонға жүктеп алып, үйде отырып та басқаруға болатынын айтады. Мамандардың айтуынша, өткен жылы аудандағы бірнеше шаруашылық осындай технологияға көшкен. Нәтижесінде 200 гектардан астам алқап жаңбырлатып суарылған. Биылғы жылға жалпы 241 гектар жерге осындай жаңбырлату машиналарын қойып жатырмыз. Негізгі мақсатымыз, бізде сөлейтті аймақ болып есептейміз, яғни таудағы жиналған бұлақ көздеріне жиналған суларды ғана біз жинау арқылы тоғандарға тек қана сондай сумен суғарамыз. Ағып жатқан басқа да көлдеріміз, арықтарымыз жоқ. Сондықтан жаңа технологияның арқасы мынау осы шаруаларға тиімді, әрі мемлекеттен субсидиясы бар. Соның негізінде мал азығын суғаруға өте тиімді технологияның бірі. Созақтық шаруалар енді тек мал азығы дақылдарын ғана емес, жаңа технологияның көмегімен көкөніс бақша дақылдарында өсіруді қолға алған. Нәтижесінде ауданда азық түлік мал азығы белдеуі қалыптасып, елдің ырзығы молая түскен. Мамандардың айтуынша, жаңбырлатып суару әдісі халықтың әл-ауқатын арттырып қана қоймай, өңірдегі экологиялық жағдайдың жақсаруына да септігін тигізіп отыр. Жандуш Мабек, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы.
Былтыр Батыс Қазақстан облысында ақбөкендер миллион гектар жайылымды таптап тастаған. Әсіресе орал популяциясын реттеу қиынға соғы отыр, дейді шаруалар. Мамандардың сөзіне сүйенсек, шұғыл түрде шара қолданбаса, фермерлер банкротқа ұшырау мүмкін. Толырақ тілшіміз тарқатады. Бейбіт Даумовтың 400 гектар жері бар. Оның тең жартысын дәнді дақыл егу үшін пайдаланады. Бірақ соңғы кезде егіннің бітік шықпауы, судың немесе тұқымның аздығынан емес, ақбөкендерге байланысты болып тұр дейді. Киіктер бұл ауданда жайылым мен егінді таптап жатыр. Киесі бар жануарды атуға тыйым салынған. Осыған байланысты фермер учаске аумағын тоқ өткізетін электр сымдарымен қоршап алған. Бірақ дала жануары қоршаудың бір бөлігін бұзып үлгерген. Осы егін шаруашылығымен айналысқаныма биыл 6 жыл болды. Осы арпа бидаймен айналысып жатырмын. Енді былтыр 100, биыл 200 гектар ектім. Енді былтыр енді изгірікпен қоршадым, электр изгірікпен. Енді малды жақсытайды, жаңа жылқы малын, сиыр малдарын олар өтпейді. Енді мына киік мәселесі, киік дейтін жаңағы көптігінен қайтсын қайта үзіп кетіп, жазда енді алыстық ішіне керек елдіктер дейтін жартысы пайдасы болды былтыр қалған енді биыл қайтадан жаңадан жартысын қайтадан сатып алып отыр енді. Бейбіт Даумов сияқты киікпен алысып жүрген шаруа көп. Бүкіл ел бойынша жабайы шөп қоректілер жүздеген мың гектар егіс алқаптарын таптап жеп қойды. Диқандар ауыл шаруашылығы министрлігінен шығынның өтелуін сұрап отыр. Бірақ бұл бір апталық немесе бір айлық шаруа емес, алдымен арнайы заң шығару керек. Кейін ғарыштан түсірілген фотосуреттер арқылы жайылымдық жерлердің қалай жойылғанын дәлелдеу қажет. Я не могу сказать, что компенсация будет со стороны. Өтемақы ауыл шаруашылығы немесе экология министрліктерінен беріледі деп айта алмаймын. Ол үкімет тарапынан да беріліп қалуы мүмкін. Бірақ ең алдымен бізге нормативтік құқықтық базаны құру керек. Ол үшін әдістемелерді әзірлеуге қажетті құзыреттілік бекітіледі. Бұл мәселені әлі талқылап жатырмыз. Жыл соңына дейін нақты шешімге келеміз деп ойлаймын. Департаменттегілер мәселе салдарымен емес, себебімен күресуді ұсынып отыр. Мысалы, киіктердің популяциясын реттеу керек. Осыдан 10 жыл бұрын ақбөкендер небәрі 20 мыңға жуықтап, олардың санын арттыруға күш салған болсақ, қазір жағдай мүлдем басқа. Былтырмен салыстырғанда биыл дала бөкендері 40%-ке көбейіп, саны 2 миллионға жетті. Ақбөкендердің қарқынды популяциясын ұтымды пайдалануға болады. Белгілі бір бөлігін табиғи жағдайда бағып, мал шаруашылығының бір саласына қолдану керек. 21-ші ғасырда дала жануарын үй жануарына айналдыру әлемдік тәжірибеде бар нәрсе. Ақбөкен етін өндіруге рұқсат берілсе, заңсыз аңшылықты тыю қиын болады. Өйткені қайтадан бөкендердің жойылу қаупі туады. Арбаны сындырмай, өгізді де өлтірмей, шешім қабылдау оңай болмайын деп тұр. Алдағы уақытта ақбөкен саудасымен айналысу үшін толық мемлекеттік монополия керек, дейді экологтар. Ақбөкен мүйізінің дәстүрлі Қытай медицинасында маңызы зор. Киік мүйіздерінің пайдалануға қатаң бақылау орнатпай, аңшылыққа рұқсат берсек, 2000-ші жылдардағыдай жағдай қайталанады. Дала бөкендерінің саны күрт азаяды. Эколог мамандардың айтуынша, қазір әліптің артын бағатын уақыт емес, дереу әрекет ету керек. Әйтпесе келесі жылы ақбөкендердің саны 3 миллионға жетуі мүмкін. Бұл ғалымдар мен орман шаруашылығы комитетінің күн тәртібінде тұрған түйткіл. Бірақ өкініштісі, оны тез шешудің нақты жоспары жоқ. Ешқандай тарап жауапкершілік алуға асықпай отыр. Мейірлан Алтынбек, Рауль Ғабитов, Мейрам Жүніс, Қанат Махмутов, хабар 24. Астанадан ауылға Шығыс Қазақстан облысына өзге өңірден көшіп келіп, ісін дөңгелетіп жатқандар көп. Солардың бірі Сезербаевтар отбасы. Басқаладан Ушанов ауылына бет бұрған оларды әуелде өлкедегі ара шаруашылық қызықтырыпты. Сондықтан олар еш ойланбастан қоныс аударып, кәсіп бастап кеткен. Қазір арнайы цех ашып, бал өнімінің түр-түрін жасайды. Өзіміздің омарталарымыз бар, өзіміздің омартадан таза табиғи бал әкелеміз. Алмас Сетербай қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасын ұтымды пайдаланғандардың бірі. Былтыр жаза отбасымен Астанадан Өскеменнің шетіндегі Ушанов ауылына көшіп келді. Мақсаты өлкенің брендін айналған бал өнімдерін шығарып кәсібін дамыту. Омартасы бар, 700-ден астам ара ұясын ұстайды. Ал ауыл ішінен бал өнімін өңдейтін цех ашып қойды. Сусындар шығарады. Жалпы 20 шақты адамды жұмыспен қамтыды. Қазір кондитерлік крем өндіруге қамдануда. Одан соң да өнімдерін түрлендіре түспек.
бұжақтын балын атағын арғарата шығарсақ па, түп көнім жасысақ па деген оймен келгенбіз. Жылдың аяғына дейін бізде жоспарымыз таза балдан таза кәмпит шығарсақ па деген жоспарымыз бар. Ол кәмпитке осы жердің шөптерінен, осы жердің жемістерінен жасалған тек қана басы бал болады, қалғаны қоспалары осы жердің жемістеріне қоссақ па деген ойымыз бар. Қоныс аударған бұл отбасына үкімет баспана алуға көмек көрсетіп, көші-қон шығынын да көтеріп алды. Үй іші де бұл жаққа тез үйренісіп кетті. Жары Айжан бастапқыда экологиядан шошыпты. Енді табиғатына тамсанады. Ұнағаны табиғатпен ұнайды. Әдемі өте жасыл қала. Жұмыс болғаннан кейін ұнайды бәріміз, что жұмыстамыз. Бір жерде жұмыс істегеніміз ұнайды маған. Жалпы ел дамының драйверіне айналған облысқа көшіп келушілер белсенді. Биыл 544 адамды қабылдау жоспарланса, 190-ы ауыл аймаққа орнығып үлгерген. Оның 68-і қандастар. Әр отбасына экономикалық сертификат беріледі. Экономикалық сертификат, ұтқырлық сертификаты, яғни қоныс аударушыға үй салуға немесе пәтер сатып алуға 50%, яғни 4 миллионнан аспаған түрде көмек көрсетіледі. Семья мүшесіне көмек көрсетіледі. Қоныс аударушылар көбінесе Ұлан, Шаманайық аудандары мен Риддер Өскемен қаласына тұрақтайды. Облыста жалпы 864 кәсіпорын болса, оларға 8000-ға жуық кадр керек. Ендеше өлкеге келгендер жұмыссыз қалмайды, дейді мамандар. Эльмир Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Аптап ыстықта Баянауылға ағылған жұрт қиындыққа тап болып жатыр. Жасыбай аумағын 5 жылға сенімгерлік басқаруға алған Баянауыл ауданының әкімдігі санитарлық гигиеналық тораптарды әлі күнге дейін іске қоспаған. Қоғамдық дәретханалар жабық тұр, қоқыс салатын жәшік жоқ. Сенбі жексенбі күндері демалыс орнына 1500-дей адам келген. Баянауыл ұлттық паркінің аумағына туристер жыл бойы емін еркін кіріп шығалады. Ал жазғы маусымның ашылуы осы айдың 17-сіне белгіленген. Биыл 200 мыңдай саяхатшы келет деген жоспар бар. Ситуация сложилась из-за того, что Баянауыл ұлттық мемлекеттік паркі Жасыбай көлінің жағалауын жергілікті әкімдікке мамырдың 5-інде берді. Алайда мемлекеттік сатып алу процедураларын өткізудің белгілі бір мерзімі бар. Оны бірнеше қайтара өткізуге тура келеді. Баянауылда осыған байланысты күрделі мәселе туындап отыр. Торғай геоглифтермен әйгілі. Қола дәуіріне тиесілі жер бедерін көруге туристер көптеп барады. Сондай-ақ өңірдегі туристік нысандардың қатары жыл санап өсіп келеді. Амангелді ауданының орталығында жаңа кешен салынып жатыр. Мұнда Тажмахал, Пальмира, амфитеатры сынды әлем жауһарларының көшірмесі бой көтермек. Ал әзірге Ахмет Байтұрсынұлы мемориалы мен ұлттық жады қабырғасының құрылысы тәмамдалды. Амангелді ауданына барып қайтқан Нұрқанат Қанапияның бейнематериалына назар аударайық. Біз Амангелді ауылындамыз. Мына менің сол жағымдағы ұзындығы 40 метрлік қабырғада Еділ мөде патшалар бастаған 200-ден астам бабамыздың басынан әкелінген топырақ жатыр. Бұл үшін Сапар Ысқақов ағамыз әлемнің 46 мемлекетіне барған екен. Яғни жігіттер қабырғаны ояды, капсуланы салады, етін көбікпен жабады. Ал бізге Бекет ата бабамыздың тақтасын ілу мәртебесі бұйырған екен. Қазақтың кіл қаймағын іздесеңіздер осы Амангелді ауылындағы қабырғадан табасыз. Туристік кешенде 12 нысан болады. Қазір 2-і дайын. Келешекте мұнда амфитеатр, Тажмахал сынды жауһарлардың көшірмесі салынады. Кәсіпкер Сапар Ысқақ ұлттық жады қабырғасы бар қазақ тағзым ететін орынға айналса екен дейді. Бұл түбі Амангелді поселкесінің адамдарына кәдімгі бір демалатын жер болады. Как ботанический сад сияқты. Мына жақта киіз үйлер тұрады, мына жақта спорт алаңдары, мына жақта балалардың ойнайтын неге алаңдары. Соның бәрін сол өзімізше пландап отырмыз. 3 жыл болды жұмыс бастағанымызға, енді 3 жылда келесі соны бітіре алсақ. Кешен өңірдің дамуына септігін тигізуі тиіс. Келешекте 40 адам жұмыспен қамтылады. Қазір ауданда 30 шақты кәсіпкер туристік салада еңбек етеді. Жылына 2000-ға жуық турист келеді. Дегенмен бұл көрсеткіш киелі орындар мен әйгілі аймақ үшін мардымсыз. Бастап отқан басты мәселе жол. Әулиекөл Жалдама деген 200-227 шақырым осы бір былтырғы жылдары жөндеуден өтіп қазір халық игілігін көреді. Бұл да бір жаңағы туристердің келуіне жақсы серпін беріп жатыр. Және сонымен қатар арқалық Торғай трассасынан біздің жаққа келетін мына көрші Жезқазған Ұлытау облысының келетін жолдарды биыл жаңа бүгін облыс әкімдікке кездесу барысында атап өтті. Туристер тарапынан Торғай геоглифтеріне қызығушылық зор. Қола дәуірінің қалған жер бедері кейінде белгілі болды. Ғалымдардың басым бөлігі оларды діни наным сеніммен байланыстырады. Ең жақыны 15 шақырымда жатыр. Жазық талады жүрген кезде бір қарағанда көрінбейді. Негізі осы
жер бедерін геогүлікті көру үшін мен ойымша жалпылан мұнара орнату керек. Немесе енді арнайы барған адамдар үшін қазір уақытта енді дронмен көру өте ыңғайлы деп есептеймін. Өзі осы геогүліктердің жоғалып кетпеу үшін енді құрылыс барысында осы ескерілсе деп ойлаймын, арнайы белгі қойылып. Геогүлікті құс ұшатын биіктен ғана айқын көресіз. Ол үшін шағын ұшақтар қызметін іске қосу қажет дейді музей қызметкері. Қазір ауданда қонақ үй тапшы. Аудан әкімінің айтуынша 30 орын әрең табылады. Ал жаңа кешенде қонақ үй асханасының нысандар бой көтеруде. Яғни туристердің еркін демалуына болады. Жалпы биыл 8 нысанның тұсауын кесу жоспарланып отыр. Нұрхан Атқанапи, Асхат Қарағошиев, хабар 24, Қостанай облысынан. Ақтауда студенттер арасындағы 12-ші жазғы универсиада өтіп жатыр. Байрақты бәсекеде еліміздің 50-ге жуық жоғары оқу орнынан келген 3000-дай студент бағын сынайды. Универсиада 25 мамырда үстел теннисінен басталды. Оған ерлер мен қыздардан құралған 30-дан аса команда қатысты. Биылғы спорт додасының басты ерекшелігі барлық сайыс Каспий жағасындағы қалада болады. Ал бұған дейін әр спорт түрі бойынша бірнеше өңірде өткізіліп келген еді. Жарыс 22 маусымда аяқталады, жеңімпаздарға халықаралық сайыстарға жолдама беріледі. Универсиадаға қатысушылар жеңіл атлетика, таэквондо, дзюдо, жүзу секілді спорттың 20 түрінен сынға түседі. Осы универсиадада жеңген балалар арғарай жаңағы дүниежүзілік универсиадаға, жазғы универсиадаға қатысуға мүмкіншілік алатын болады. Биыл бұл универсиада Қытай қаласында, Қытай мемлекетінде Чэнду қаласында өтетін болады тамыз айында. Және осы биыл екінші рет өтетін түркі мемлекеттерінің арасында универсиада қатыса алады. Түркістан қаласында қыркүйек айында өтетін болады. Біз студенттердің арасында спортты дамытуға әрқашан дайынбыз. Ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.